Хей, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен, Ринат. Чё там, қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видеода мен сразу амандасып жатырмын, өйткені бізде уақыт жоқ. Ал уақыттың бізде уақыты жоқ, достар. Бүгін біздің ішіміз пысып кетті. Чё там, е, Ермұхан? Не істе- Е, мен ішім пысып кеткен до того бар ғой, мынау май жейтін машинам жөндеп жатырмын бар ғой. Не дейді мынау? Е, сен мына машинаң жүре ма, не? Сен мына машинаң жүретін бе еді? Жүреді ғой, прикинь. Қойшы, ей. Е, сен мына қараса, мен не машина алып алғанымды. Мяу, мяу, мяу. Сен емес, сен не, менттерге жұмыс істейтін болып кеткенсің, тупой. Мяу, мяу, мяу. Сен нормально Е, мына машина дұрыс адам бар деп жүр. жүрсің. Е, жоқ, ей, нормально. Кет, Е, кет, біз кет, бұл да кет, профессор. Шаршасын ба, тап, кеттік, жүр, давай, менің Е, драндулетім. жоқ, ей, жарыспаймын. Мынау қалып қалады. Неге жарысасың? Мен казакпын, мың өліп, мың тірілген. Қалай, достар, зор болып тұр ма шақымен бірге? Е, сен дауысың, машинаның дауысы не мынау не ғұрылдап? Е, тоқта, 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 все. Мен казакпын, мың өліп, мың тірілген, достар. Қылдарың қалай? Де, ойнап айтамын, достар. Қуып кеттім. Так, мына гаражға кіргізіп қояйық, достар. Бұл машина. Е, Ринат, сен полиция, полицейский болып кеткенсің ба? Жоқ, достар, бұл полицейский емес. В общем, менің досым бір мен полицияда істейді, сол тастап кеткен ғой ауылға. Е, мына бұзылып тұрады деп. И бүгін оны Ермұхан бізде жөндейді, иә? Давай, е, мен соғысқа кеттім, давай. Е, қумашы, неге киіп алғансың? Мынау не? Мен Жоқ, соғысқа шап, кеттім бас десең. киім ба мынау? Я болы смело. Ух, ебать. Көріп тұрсың. Е, мынау шаш қой мынау. А. 91. О, міне, достар, шашым. Шаш, бә, кстати, көзім көрмей қалды екен, иә? Ладно. Ей, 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 тыныш бауырым, ё. Достар, короче, кеттік, ютуб Тамақ қосты. жегім келіп тұр мен. Тамақ ішейік. Бүгін кәдімгідей плотно ішіп жатыр. Әйтеуір мен видео бастаған кезде, достар, білмеймін, какой то бір проблема орын алады всегда сондай. Қалай видеоны бастаймын, сол күні әйтеуір бір проблема болады ше, бір қызық болады әйтеуір видео бастаған кезде. Сол Ермұхан екеуміздің ішіміз пысып кетті. Сосын біз Ермұхан екеуміз видео бастап жібердік, бір проблема болсыншы деп, енді көрейікші деп. Е, мынау артық емес па? Жоқ, Өзім пісіргенде қосамын, Ершат, қосамын. Айшуақ, бәріміздің басымыз қосылғанда істейтін ғой бұл. Екеуміз жей алмаймыз ғой. Е, жоқ, ей, оларға мен не істейтінімді білесің ба? Мен оларға басқа нәрсе істеймін. Мен оларға мен паста альфредо істеймін, паста альфредо. Е, тоқташы, мынау. Сен Қатып қалған ғой. Қатпаған, өзі сондай бұл, беті сондай, ол қатпаған, ол просто Еті негізі наоборот жұмсақ болу керек емес па? Сен өзің просто тістерің жұмсақ, содан кейін саған қатты көрінеді мыналардың Не бәрі. дейді тағы? Ой, құршарым, туалетке кеттім. Так, туалетке Е, мен кіріп де алайық. кеттім. Е, тұра тұр, тупой. Ей, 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 бұл үйін шешіп отырмын ғой. Жап, е, тупой, шешінейін жатырмын мен. Тупой екен мынау. Ой. Е, тупой, қарама. Е, Жынды екен солай мынау. да. Е, давай, пока. Болды. Е, тұра тұр, е, бүгін жаңа, е, жаңалықтарда не көрсетіп жатыр екен? Так, е, ба, 5 минутта машина артық қыздыруға болмайды деймін, қуады екен ғой мыналар, е. Неғып? Е, е, Штраф па тағы? Е, штраф дейді, прикинь, тағы да сондай заң шығарып тастаған мыналар, тупой. Ой, мына жын өлә, не болды мынау, е? Екен ғой. Е. Е, түкіруге болмайды дейді ғой, е, ма. Е, біз шаналып жүреміз дегенше, түн батып кетті ғой, е, Ермұхан. Базар жоқ, е, мана айды қарасай, бүгін қандай болып тұр. Е, қой, мен кеттім бар ғой, мына ішім пысып кетті. Мына жаққа, ана жаққа барып кішкене машина теуіп келмес. Е, болмаса қалаға барып мына запчастарын алып келейін ба деп тұрмын бар ғой. Мен болмаса Е, там барасың ұйықтаймын ау менімен бірге? деймін, мен ұйықтаймын ау деймін. Е, жүрсе, менімен бірге машинада ұйықтайсың. Машинада? Е, мақұл, жүрші. Е, ей, рульді өзіме беретін шығарсың, тәте. Ей, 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 мынау механика ма, не? Е, не істе- Ей! Е, механика ғой. Ей, мына қалай тоқтатады? Ей, түс, түс. Қалай тоқтатады мынаны? Түс, түс. Так, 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 Правил, так, так. правил, тормоз, тормоз, правилдас. Опа! Ух, ема. А, е, механика айта аламын мен. Е, тоқта, зомбилар жүр ғой ауылда. Да ну. Анау немене? Е, Ей! қақып кетемін, қара, қара. Қақшы Қақып кетемін, қара, қара, вон. Е, өлмейді ғой мынау. Мә саған. Мә, мә саған. Е, кеттік, е, қалаға қарай. Зуылдай берші, мына мирный зомбилар ғой. Жүр, айда, қалаға қарай айда, қалаға. Давай, Достар, кеттік, біз, ал, короче, қалаға. Қалаға кетіп бара жатырық. Ішіміз пісе, қалаға кетіп қала беретін ғой. Дан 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 дан. Абай, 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 абай. Ей! Ей, мутант крипер жүр ғой мына жақта. Мутант крипер жүр ғой. Немене, немене? Ей, абайлашы, ей, түсіп кетпе. Абайла, абайла, абайла. Е, Все, нормально, все, кеттік, кеттік, кеттік. Все, болды, достар, біз қалаға кеттік. Е, қалаға негізі не үшін барып келдік? Бостан босқа сандалып, ұйықтай бергеніміз дұрыс еді ғой кеше. Е, білмеймін ғой, мен запчастарын алдым әйтеуір, сені білмейсің, сен Е, машинада бір деген қызық нәрсе қолдан бола қойып ма тұр. деп сол жүрсек, тас қызық болмады ғой, тас. Ей, мына машинаны е, сен машинаға мінбей ақ қойдым мен. Тас қызық болмады ғой, тас. Иіс дауысын естісең, қара, қандай керемет дауыс шығады мынадан. Қойшы, ей. Кеттім, мына ютуб Ұйқы- ішіне кіргізіп қоямын. Ей, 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 ишак. Е, мынау қадалып қалды, ей, машина қадалып Түс, қалды. түс машинадан. Ё-моё. Қош, көрме, терезені А, всё, сындырдың. Болды. Ё-моё. Е, далада кімдер? Ей, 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 қатып кетті ау, қойшы. Е, а, қат. Далада кімдер айғайлап Е, тұрған? Не, білмеймін, жаңа бір какой-то бір чушпандар келіп еді, чушпандар дейді. Кетіп көріп көрейік, кеттік. Чушпандар? Чушпандар дейді. Мына түрі суретте тұрған чушпандар деп естідім. Кетіп қалдым. Еба. Кеттік, жүр. Е, жүрсе, аналар сені шақырып жатыр, Ринат деп жатыр ғой. Ема, Ринат. Е, мына Ринат деп жительдер жатыр. неғып тұр? Е, Ринат, сендер не ертең күле қараған сайын басқа шыға бермесеңдерші. Е, қуама, не істедік біз? Е, Ринат. Қуады екен ғой. Түні бойы шуладыңдар ғой. Е, қумашы, біз жаңа ғана келдік қой қаладан. Қаладан Е, келіп Ринат, тұрмын ғой, кімді қуады өтір екен. жынды көріп тұрсыңдар, е? У, қумашы, ей. Е, кім шулап жүрген? Или үйге Үйде біреу кіріп кетті. Үйде ешкім болған жоқ кеше. Е, Ринат, ешкімді ал, ешкім тупой емес конкретно ше. Е, тағы шулаңдаршы, үйлерін жауып кетемін, түсіндіңдер ма? Е, мынау бізді бөліп етіп тұр ма? Е, қума, е, тұра тұр, Айшуақ пен Ершат шығар, может. Айшуақ пен Ершат қалада болды ғой кеше. Е, олар, а, бля, көрген екенбіз ғой оларды, е. Ема, кім болуы мүмкін сонда, ё-моё? Е, ешқандай отмазка подмазкаларын білмеймін, Ринат. Бүгін тағы шулаңдар осыдан, мен сендерге көрсетемін, лично өзім жауап беремін осы іске. Мақұл. Е, Ринат, кім шулап жүрген, не айтып тұр мыналар? Мен Білмеймін. түсінсем бұйырмасын, түк түсінсем бұйырмасын. Қуа деген өздерің өз, кірші. Кеше Давай, кім шулап жүр дейді? Білмеймін, ал. Үйде бір тексеріп А, қайтайықшы. ешкім Е, біреу бар ма? Еу, ешкім жоқ мына комнатада, мына Е, Ринат, комнатада. Ринат, Ау. е, Ринат, маған звондап жатыр срочно. Кім, не үшін, қайға? Білмеймін, қалада звондап жатыр, бір тірліктер шығып қалды дейді, бір ана ненің, ана логистический компания дей ма, соған барып келсін деп жатыр. Ой, мына Срочно сен де- кету керек болып отыр. Мақұл. Барып Сибалсы келейін, ә, сен барып ренжіме. құра. Иә, үйде енді қарап қалатын шығарсың, ренжімейтін шығарсың енді. Ренжімеймін ғой, иә. Все, давай, барып кел сен үйге енді, бүгін қарап қал, жаңағы шулап жатыр дейді, кім шулағанын анықта сен енді. Давай. Давай, давай. Все, давай. Е, өмір ай, тастады да кетті мына Ермұхан. Жалғыз өзім мына үйде, натуре ешкім жоқ па? Е, е, үйде жалғыз өзім қалсам, қорқамын ғой мен ғой, бірақ типа қорықпайтын адам сияқты жүрмеймін ба? Иә, мақұл, достар, главный сіздер барсыздар ғой. Мен барып оны контр ойнайын и кешке қарай көреміз, кеше кім шулаған. Бүгін тағы шуласа, мен сол баланы ұстап алам. Так, достар, короче, түн болды енді. Не дауыс шығып жатыр деп қоям, негізі жительдер айтатындай бар екен. Сөйтсем, достар, үйдің астынан бір дауыс шығып жатыр. Мына қараңдар, достар. Ема, мына жақта біреу неге шығып жүр ма, не дейді? Ё-моё. Так, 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 мына жақтан жаңа қазсам, мына жақта лестница тұр. Бұны біреу жұмыртқа, мына паразиттердің жұмыртқасын біреу салып кеткен ба, бір бәле. Ох, ё-моё, достар, мына қараңдар, үйдің астында, ема, жестко паразиттер жүр. Ош, оқ жоқ қой менде. Так, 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 мә саған, мә, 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 өлтір, өлтір, өлтір. Так, опа. Так, мына жақтан тоқтаңдар, достар. Так, ё, не қырылыс болып жатыр? Есік таш. Так, достар, мына жақтан бір ағаш қырқып алайын ана жаққа тұруға. Ё, көзім ұшып кетті, достар, ёп тігідік. Так, е, сыртта, е, мынау не істеп жүр? Так, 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 достар, опа, мә саған, мә саған. Ё-моё, скелет жүр ғой мына далада. Ух, ё-моё, бұл кім, не атып жатыр? Ё-моё, мен ашып кетті и таки. Так, золото яблоко алып алайын. Так, достар, так, кім не атып жатыр, еу? Так, мына жаққа қойып алайық. Опа, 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 все, ал, келіңдер, ал. Ей, аш, ема, достар, не, анау бір бәле атып жатыр мынау. Жоқ, оңбаған мынау, дәу. Ош, мынау, еба, өлдім. Оқ тастай тез, тез, жарылады, жарылды. Ух, жарылмады. Ош. Так, достар, ё-моё, хпым кетіп жатыр, хпым кетіп жатыр, достар. Так, мынаның бәрін тез, тез өлтіру керек бізге. Так, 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 өлтіріп тастайық. Ё-моё, ош, ема, достар, ема, не болып жатыр? Өлтір мынаның бәрін, өлтір, өлтір, өлтір. Так, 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 так. Мә, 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 сыртқа көтеріліп кету керек маған. Иш, кетші, крестьянин. Ё-моё, қыпамағансың мен. Е, мыналар не бітпей жатыр еш. Так, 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 достар. Ух, сыр шығып кет, шығып кет, шығып кет, шығып кет. Сыртқа шығып кетейік. Ух, ух, ё-моё, монстр. Е, мынау, ё-моё, мынаған оқ та өтпейді ғой, е. Так, всё. Ей, Ринат, ей! Мынау кім? Ей, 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 братан, братан! Атпа, атпа, атпа! Ух, ана жаққа шыға алмаймын ғой. Не, менің жауынгерлерімді өлтіріп тастап, мен де өлтіремін деп ойладың ба? Ей, жоқ, ей. Ей, біздің үйдің астына не істеп жүрсің сен? Қуасың ба? Мен емес, сенің жауың мені осы жаққа алып келген. Не дейді тағы? Братан! Құрсын, өлтірмеші. Е, біздің не кінәміз бар? Мен сені өлтіру ойымда да жоқ. Бірақ сенің ана досың бар етін. Досым? Ай, ай, ай! Ай, қандай досты айтып тұрсыз? Не, ұмытып қалдың ба? Ә, атын айтса енді. Мен оның атын қаяқтан білейін, бірақ ол сенің досың. Сол алып келді мені осы жаққа. И мен мына астынан шыға алмай жатырмын. Шыға алмай жатқанда, ё-моё. Шығару керек қой сонда бір бәле бір қылып сізді. Е, сонымен қай досым екенін мен білмейсің, білмеймін ғой. Сіз мына жақтан қалай шығарамын мен, тем более. Мына қарай тас қонаң бәрі. Шаруам жоқ. Шығар бәле ол. Ей. Болмаса ше, қазір, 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 сәл, қазір келемін. Трын, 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 трын. Ай! Ей, атпасаңызшы. Е, маған неғып атып жатсың, ешек бас? Мә саған, мә саған. Так, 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 так. Ай, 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 болды, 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 болды. Так. Әшейін оқ өте ма, өтпей ма көрейін деген ғой. Так, мынаған оқ өте ма? Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Қазір оңбаған, сен оңбағанды қазір көрсетем. Деймін, бірге өтейік, достар. Жүйелі түрде өтейік. Так, біздерде не қаяқта? Пушка, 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 БГФ, БФГ қаяқта, жігіттер? БХФ мен жан, жаһаннамға жіберейін сен. Мә саған, мә саған, умри! А! Умри, братишка, умри! Мә, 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 мә. Мынау өле ме, өлмей ме? Мә саған. Достар, монстрды өлтіріп тастағансың ғой. Ёп, тігідік. Мынаның астында бір зомбилар бар сияқты. Еш! Жүр ғой жақта. Жедел? Жеделдер, не істеп жүрсіңдер мына жақта? Е, ма, бізді біреу тауып алды ма, не? Ринат, бұл сен ма? Ей, мен ғой, не істеп жүрсіңдер мына жақта? Е, ма, 2 жыл болды ғой жақта тұрғанымызға. 2 жыл, қумашы, 2 жыл. Ой, ойнап айтамын, 2 күн. Е, сендер мына жаққа кім алып келді? Е, білмеймін, астында тұрсың, осы жақта тұрмыз ғой. Е, сендер қуады екенсіңдер ғой, кеттік, қайтайық. Ема, достар, үйдің астында кім жүр десек, сонда, достар, бұл қоқан лоқында біреу бізге істеп кетті, явно. Сондықтан, достар, келесі бөлімде біз содан табатын боламыз. Сендер лайктарды басып, арнаға жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған бұл мен, Ринат. Давайте.